сіздерге көп сұрақ қоямыма мысалы жұмыстан шығуға болады ма деген сияқты көп адамдар бизнеске не үшін келемін деп ойлайды аз жұмыс істеймін көп ақша табамын деп ойлайды мен қуаныш мырзамен келісемін бұл экологичный вариант бірақ мен басқа вариант таңдаймын жоқ бұл логикаға сенсек андай ғой бір жерін көтере алмйтындардың бәрі жұмысшы деген сияқты логика ғой мен нгеіі бизнес бастай алмадым өз бетіммен деп ойландым неге қуаныш жұма бастап кетті деп ойладым да кейінші оны товарға сатқан а тупизм да түсі тсы ба сенң өнің сапалы болды деген сөз ақшаң көп болады деген сөз емес әсіпкер болмасам сен чертың деп өзің санама да жоқ ол кісіге қоя сал деген ешкім болған жоқ қой жоқ ол қоя салд ойбай ой қай қуаныш мырза өзі айтады оны ол өзі шешеді ескен мырза қарашы қалай қоя сал деген адам болған жоқ мәселе кәсіпкерлікте емес жұмыста емес яғни формада емес мәселе ассалаумағалейкум төртеу түгел болса бағдарламасының көрермен тұрақты көрермені сіздерге енді рахмет кейде ұят болып кетті мына кісілердің кесірінен кейде біз дтп тұ көп шықпай кетті де ә, жұмысы көп көп адамдардың мен байқұс жүремін жалғыз өзім жалынып шығайық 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 деп бүгін шы, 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 мнще еще бұлар кешігіп келеді деп қойсаңызшы еще мені <laughs> күтіп аламын бар постоянно бұлар кешігедіс бірақ соған қарамастан мен сіздер үшін точнее сіз үшін осыны шыдап жүрміз Ә, бір жылдан асты жоба жасап жүргенімізге бірақ мынандай ә, бір ой болады кемей ма сіздерде бүкіл тақырып айтылып қалған сияқты бүкіл тақырып емес андай бар сияқты таусылып қалған сезім ше тақырып көп қой талқыланатын бірақысалы ә, бірақ, бірақ, спикер ретінде менің айтатыным таусылып қалды деген бұл анау неде біз ынау ә, төрт түгел болса істеген кезде біз андай бір ереже қойғанбыз да ә, тақырып таңдау барысында болсын біз, шай ішіп жатқан кезде қалай болады шәй ішіп атқан кезде тақырып бітіп қалды деген әңгіе болмайды ғой ақырып тақырып болады сол шай ішіп кезде біз не сөйлесетін едік соны бір сөйлесек деген ә, тақырып болатын құлан мырза қош келдіңіз құлан мырза көрүнбөй кетті иә yeah. не болды шай ішңиздин өскөнүн күттүңүз ба не болды иә yeah, біраз өзгерістер болып жатыр сол ә, сағым калыптын негізі бүгін бұл жаққа келем деген ой болған жоқ бірақ мейрбек мырза хабарласқан кезде бірден келдім сағынып қалыптын басқа жоспарларды қоя тұрып келдім умраға барып келдіңіз алла қабыл етсін бірінші ет бірінші эт Қалай болды? Басқаша сезім. энди мына жерде мұраға барып келгеннен кейін осындай бір момун болуп калдым билбейм н эмне дегенде қай қай қандай? жок энди андай бұрында ә, сабақтарымды өзім қарап отурсам кеше э алдында бир сабак бердим да енді өзім қарап отырмын да сөйтсем спокойно осылай сөйлеп отырмын алдында мен бір айқайлап ә, бір сондай бір б р болатын ал умрадан кейін бір кишкене бір имамдар сияқт болып қалдыңыз а ә? имамдар сияқты болып қалдым ба или солардан алдын жоқ абдуғаппар ұстаз да имам еді ғой ничего ол да ондай наплывпен сүйлөйтін еді ғой ол имамдығын не ғылмайды ғой қандай инсайт алдыңыз умрадан біз енді барлығын қалағанымыз барлығымыз қалағанымыз енді бір осы өмірдегі бір ішкі гармонияма, ма жан тыныштығы ма, немесе ақша табу ма әйтеуір абай атамыз айтқан сияқты бір о, кетігін тапта бар қалан дейді ғой әйтеуір бір жүрген пендеміз ғой мм сол кезде барлығын дамытып кележатамыз мысалы қабілет дамытасың интернет маркетингті оқисың ақша табасың ә, жаңағы психологияны оқисың эмоциональный интеллект ыыы ә, соның барлығын кележатып вот мен рухани жағым ұмытып кеткенімді өзім көрдім да сол сол ал рухани жағы дамымаса бұл адам тыныштық таппайды әйтеуір тапқан ақшасы тапқан бірақ әйтеуір жүрегінде бір тыныштық болмайды <ан> ең бұрын басында осындай бизнес курстарға бара бастаған кезде бизнестің ең алғашы нәмін істейсің ғой уже маркетингі үйреніп аласың бір екі бизнес запускать етеп аласың жаңағы ана жерден алып сатасың и сенің қолыңнан бәрі келетін сияты сезім болады да и барып бәріне айта бересің жаңағышы неге бастамайсың неге жұмыста жүре бересің жаңағш шықсай шықсай нормальо бастаса жұмыс істуге болады ғой деп ана агитация ғой ана несімен ше мысалы сіздер көп сұрақ қоямын осы мысалы жұмыстан шығуға бола ма деген сияқты мысалы жұмыс қазір жұмыстан <сес> ұнамайды жұмысым жұмстан шығып бизнес бастап кетсем болады ма мысалышы шығайын ба шықпайын ба білмей жатрмын мысалы оқумды тастап кетейін ба тастамайын ба деген оқу туралы кеше ғана ә. ұрақ қойшы не деп жауап бересіңер маған мысалы көбінше сұрақ қояды да мағаншы маған өте қиын сол сұраққа жауап беруші мен көрейінші оқуды оқуды мен жауап беріп көрейінші оқудан өйткені студент кезімде менде де шынымен оқудан шығып кету деген вариант болды бірақ кез келген осындай сұрақ келген кезде мен алдыма вариант қоямын да өзіме былай ойладым мен қазір оқудан шығып кетсем шығып кетсем не болады мен қазір ата анам сөйлөйді ата анам сөйлейді іі ә, сен үшін бітірмедің неғылмадың деп екіншіден мен ар жағымдағы ы ә, жасап жатқан тірлігімде ештеңке болмай мен де өкінуім мүмкін иә диплом кезінде ала салу керек бітіре салу керек өйткені мен үшінші курс төртінші курс то есть мен бітетін нәрсем сексен тоқсан процентне келіп қалдым он процентінен бірінші вариант осындай екінші вариант мен қазір шықпасам мен оқуым оқуым қазір боль временный қазір мен кішкене анау ыы ә, параллельно бизнесімдде бастаймын ананы да оқып үлгерсем бұл временно бұл бітеді бұл уақытта мен не ұтамын менде диплом да болады менде кішкене қиналамын бірақ временно бірақ бағанағы бизнес те болады да көреді сонда мен екінші вариант таңдағамын екінші вариант таңдағамн мен параллельно ордан... yeah, алып жүру иә параллельно алып жүру бірақ бұл вариантта кей кезде адамға кері әсері бар да тоже өзініңші и бұлардың барлығы негізі цукерберг бағанағы ә, миллиардерлерді қарап алған ғой олар олар өкінішке орай там ноль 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 бір ғой ол адамдардың несі ә, психикасы өзінің ыыы ә, болмысы сондай олар ә, там ә мына өмірге жаңа азат әкелетін адамдар ғой оқуын тастап кететін ал негізі нааыз оқу тастап кетіп нәтижеге жеткендер yeah, аз yeah, ғой дейсіз ғой yeah, иә yeah, иә yeah. иә а бұлардың бәрі соны там цукербергті көріп алады да айтады мен оқудан шығамын мен оқудан шығамын деп ең соңында ата анасынан сөз еістейді ең соңында не диплом жоқ мына жақтан қарасаң не қатырған бизнес жоқ и қарасаң ортаға просто диплом қоя салды да ну бірақ енді менің ойым осындай шықпау керек жоқ мен шешімді олар үшін мен қабылдамаймын мен просто айтып отырмын екі вариантты өзі қайсысы ыңғайлы өзі таңдасын бұрынғы ттб да сіз универде оқымай ақ маман болуға болады деген сияқты қозғағансыз және универден көру универден көру көрі универге қарағанда курстар тиімді дегенсіз дейдіқарашы деген, ответственность мен дәл қазір он бір оқимын мен тап, ә, тапсырмаймын деп отырмын Мақсат, мақсатым кәсіпкер болу әлі бастаған жоқпын сіз қазірде солай ойлайсыз ба дейді мен қайда был айтқанымды білмеймін енді айтсам айтқан шығармын бірақ ә, мынаі нәрсені кеше біз ә, сізбен сөйлестік қой екеуміз андай ә, сіздің ә, ә, бокс клубыңыз ашатын история туралы кезде айтылды ғойд ә. түрік тілінде түрік қүр тілінде меслек сахиб омак деген бар меслик деген сөз бұл мамандық негізі тп қазақша алатын болсақ бір кәсіп иесі болмаса осы қазақшасы кейде осы өнер иесі деген сол ғой деймін е бір нәрсені жасай алу мысалы үшін маникюр бұл уже меслек там білмеймін Ө... бұл әдетте қолмен жасалатын нәрселерді айтады әдетте парикмахер бір нәрсе там нан пісіру там кебап пісіру там бір пісіру соың бәрі соның бәрі не бұны бұл маман иесі болу әдетте былай айтады түрктерде мен оқуды брактын немесе мектепке бармаймын көп адам түркияда енді бір миллион екі жүз мыңдай емтиханға кіреді өте аз азы может жүз мыңа нормально университке түеді да қалғандары енді такси университетке түседі примено алты жүз жеті жүз мың адам оқуға түспей қалады скорее всего енді былай айтады мен дейді о университет оқымаймын маман иесі боламын деп айтады да то есть сөйлемінде өзі табиғатында осы бар да месс саки болмайсы бұл жұмыс таңдадым деген сөз да ана оқымай қоямын деген жоқ оқымай қоямын бизнес ашамын деген болмайды түріктер -түр, бізн көп үйрендік қой олар әдетте прямой бизнес ашып кетпейді сен ба салаға кіреді кімнің нұсреттің өзі айтады ғой пот несі бар ғой рилсы бар ғой осы рилс тапсақ бір қойсақ болаын шығар мынандай бірнің көмекшісі болады көмекшісі болады жүреді австралияға барады бірнәрсе там мал бағады келеді америкада үйренеді деген сияқты осы именно осы бизнес ашу сала ашу бойынша университет немесе бизнес деген альтернатива сәл бір опасный альтернатива сияқты да мен түсінемін университетпен мамандық десе мен түсінемін оны түсінуге болаы университет ен манды жоқ мама деген кәсіпті жағы қолмен жасай алды оны түсінемін мен алтернатива етінде енді универсиет университет енді больше такой баспен жұмыс істейтін бір какой бір тонкий инженерия енді сондай бір тақырып депенді предполагаться ететін шығар енді анау бір көбірек үйрену керек деген сияқты ал университет оқымаймын бизнес жасаймын деген альтернатива енді сен қандай қабілетке сүйеніп жасайсың қандай нәрсең бар сен ол жерде оған не бере аласың сен дайынсың ба тәжірибең бар ма деген сияқты шы жұмыстан шығайын ба десем ыыы мысалы қазір мен бизнес бастағым келеді жұмыста жүр университет емес жұмыста жүр жұмысым ұнамайды мында қыса жауап береймін бе или толық ашып жауап берейін ба көріңіз қалай жауап негізі негізі мынау бір иллюзия өтірік иллюзия көп адамдар бизнеске не үшін келемін деп ойлайды аз жұмыс істеймін көп ақша табамын деп ойлайды аз жұмыс істеймін көп ақша табамын мына бір диаграмманы сіз мен сіз беремін ол диаграмманы не қылсашы иә үшке бөледі ғой төртбұрышт елесеті сондай и астында сызық бар андай басында болған кезде сенің бүкіл жасаған жұмысың да нәтиже почти ората бермеу мүмкін да көп жұмыс істейсің нәтиже болмайды көп жұмыс жұмысңн нәижесі болмайды бір ортасына келген кезде адекватно жұмыс істеп нәтиже алу мүмкінсің тең и соңында ғана сен аз жұмыспен көп нәтиже аласың да оған бір уақыт кетуі мүмкін кейбір адамдар ол негізі акционер деңгейінде шығар әдетте енді физический жұмыс санайтын болсақ бұл бірінші иллюзия сондықтан керісінше бизнеске барған кезде адам көп жұмысістейді еді қатты жұмыс істейді анау бір семяныкөрмей кетемін ананы көрмей кетемін мына көрмей кетемін бұл бар екіншісі ақша көп емес сразу сұраныс көп болмайды қара аз жұмыс істеймін екіншісі ақша көп болады ол өтірік ол өтірік басында кейін шын болады үшінші нәрсе бар бастық жоқ деген бастық наоборот көбейеді сендей любой клиент саған бастық мысалы үшін руслан берденовке өмірде ешкімештеңке деп айтпауы мүмкін бірақ ол сандық ресторанында какой то бір минус болатын болса любой адам айта береді болды біті ол бастықтың жұмысын атқарады да мнеері дұрыс емес андай не емес деп сондықтан ә, аз жұмыс істеймін көп ақша табамын ә, көп жұмыс істейсің сен аз ақша табасың и бастығың көп болады міне осыны бір түсініп алу керек та егер сен бұған дайын болмасаң мен айтамын қоя сал бұл біріншісі екіншісі мен мамандыққа мен айтамын шықпа жұмыстан өзі ба, ә, мен өзі соңғы кезде қазір қартеганнан кейін ба мен ж өйтп айтпсаш рискі а аз алатынболып қалыпы баяғда рисковатьетпейін жолға шыққанда ескіміз біледі ғой мен табиғатқа шыққан кезде андай қай сіз айтыпжүтдіңізғо сз қатты не а ы не сондай н жолды білмесем бітті менде уже не болады ше мандраж пайда болады ша мен gps ті көріп отырмым керекпін жп с істемей қалса еск ма қуаныа жүре берейік жүре беік дейдін өмірд қаты исікі аз алатын адам негізі ана жерде не қылады да мен не қатты қорқамын мен дөңгелегімді тексеремін запаскамды тексеремін үстіме сылдырлап жүретін немді алып аламын а ы ед домкатын аып аламынмен анау қалы кетпеудп ойланамын да ен табиғатт қалсаң бір түрі ғой енді бірақ ажалың келсе өйлесін бірақ енді мен ойланамын а енді мына кісілерге айтамын да сен жұмыс істе сен шықпа жұмыстан ен қалай не т да? е любой американский фильмде былай болады я работаю в двух работах и пытаюсь сделать свой стартап деген болады да өзі логически осыны сөйлем бұл сөйлемге мен келісемін сен жұмыс істе кешке босқа уақытыңда сенде бизнес ашу қат, қатты бірінші көп әрекеттер жоқ қой сен бизнес идеяңды шығар одан кейін прототипін жаса жайлап тестіле жайлап қабілетіңді ал кейін как только сенде уже жасап жүрген бизнесіңден айлығыңнан айлық алып жүрген айлығыңнан табысы көп болған кезде может үш ай төрт ай сол кезде ғана мен шық деп айтатын едім қазір бұл единственный жол емес кетіп қалуға да болады Қаншымызан мен қуаныш мырзамен келісемін бұл экологичный вариант бірақ мен басқа вариант таңдаймын всегда ше yeah, иәенді бұл қуаныш мырзаныкі максимально барлық жақтан есептеліп жаңағы айтып отыр ғой рискке бармаймын деп бірақ мен былай ойлаймын да ә, егерде жұмыс істеп жатқан адам айлығы ұнамайды қуаныш мырза жұмысы ұнамайды каждый раз ана жерде білмеймін уже көріп тұр ана жерде перспектива да жоқ ештеңке жоқ ол адам қазір ана жерден шыдап ана жерден бүйтіп отыз жыл бойы бүйтіп қиналғанша или жиырма жыл он жыл бес жыл разница жоқ лучше ол шықсын ықын екі жыл болса екі жыл болса да екі жыл болса да енді екі жыл екі жылға негі шытауға болады егер менің әңгімем сол ғой негізі білесің жоқпын ғой жоқ мен түсініп отырмын бірақ мен айтып отырмын да егерде перспективасы жоқ жұмыстар бар мысалы ол өспейді ол жерде көріп тұр өзі и так ну мысалы әшейін бір простой бір неге барды жұмысқа барды да ана жерде ә, бір тоға бір нәрсеге барды да ол жоқтай жұмыс бір. деген не ол жоқ керісінше алыңыздаршы мысалы сізде командада қанша адам бар қазір жұмысыңыз қол ну бір қазір он екі сондай он екі адам сізде сексен шақты адам иә сіздің командаңыздағы адамда осы yeah. ой бар сіздің командаңыздағы адам қазір ол тура осылай жүрді да иә сіздің жаңағы жұмыстың кайфы жұмыстың ләззаті жұмыстың жаңағы бизнестің драйвы ол сіздер үшін ғана кәсіб иесі үшін ғана а маман үшін ол андай ғо сери будни ғой рутина күнде келеді бір зат істеп кетеді жаңағысіздер айтқанда сіздің маманыңыз өстіп ойлап жатыр деп қараңызшы ойласа қандай кеңес береін еді ен оған шеңе е алмаймын е с е де айтасз ба мен не істеймін ісейміненді кемн десе ол қазір газ бастайы деп тұрса ол адамы стай амайсын есе вообще стай емес то есть мен жеке ойымда мен қазір до конца бір жасайын сонда ол адам қазір сол жерде жүргеннен гөрі иә қазір жұмыстан шығады ол сөйтеді да ол жұмыстан шыққаннан кейін оған ыыы ә, нелері бар обязательствалары бар төлейтін может квартирасы бар может кредиттері бар басқасы бар қиналады бұл адам қиналады содан кейін ол бір жерін кәдімгі көтер көтереді де жұмыс істейді кәдімгі отырады иә бұл какой то момент үш төрт ай есі дұрыс болса негізі үш төрт айда шығып кетеді негізі адамшы ал дұрыс болмаса қайтадан екі жыл осы жерде қиналуы мүмкін бірақ ар жақта өзінің перспективасы бар да менің ойым енді менің жоқ бұл логикаға сенсек андай ғой бір жерін көтере алмайтындардың бәрі жұмысшы деген сияқты ғой ну енді ескендір мырза бұл қараңызшы сіз ыы былай да иә барып егерде өзінің орнында комфортно болса жұмыс істей берсін бірақ мен айтып жатырмын жұмысы ұнамаса мен мысалы менің қол астымда жұмыс істеп жатқан адам егер де ол жұмысы ұнамаса ол неғып жүр өзін алдап маған ең көп жазатын адамдар мынандайлар да айталық бір жұмыс істеп жүр менің бір бауырым бар ол жұмысты да қатырып жатқан жоқ мықты маманда да емес анау шы бірақ үнемі бизнеске барғысы келе береді әде көріп тұрсың да мысалы анау әлі піспеген ол бір аудитория бар екінші бір аудитория бар бір тағы туысқан әпкеміз бар ол үйде бала шаға отыр үйдегі үйде жаңағы декретте отырған ана ол да хабарласады мерек бизнес бастау керек еді дейді мысалы ша бірақ қолынан ештеңе келмейді кезінде сол тұрмысқа шықты сол бойы андай мындай бір екі жерде бар сауда істеген шығар енді осындай аудиториялар бар да жаңағыдай бауырым жұмыс істеп жүрген бауырым бар үйде декретте тұрған ана бауырым бар и бір студент туысқанымыз бар мысалы да оқып жүр бағанағ сияқты ол да бизнес бастағысы келеді енді осыларға қандай кеңес бересің мысалы мен қай жағынан қиналамын сен ананың любой бір адамға кеңес беру үшін сен оны қару кересін, да? Өткені, Ө, мысалы, Ө, қарайсын, оның деңгейін қарау керексің да өйткені мысалы иә ситуациясына қарайсың оның қолынан не келетініне қарайсың ол айта салып мысалы мынадай емес қой сен бар ана жаққа бар деп науга тура салатын сала емес қой себебі сен элементарно даже ақшаңды қалай жарату туралы біреуге бір кеңес берген оны ескеру керексің да қазір ақшасы бар оның одан кейін қанша тауып жатыр ол мысалы да егер ол айталық айына жаңағы жүз елу теңге тауып жатыр еще қарыз көп болса сен оған инвестиция сал десең ол уже ол дұрыс емес кеңес та ол осы сияқты жаңағы бизнес бастаймын деп жүрген адамға маманға болсын студентке болсын үйде отырған анаға болсын оның әрқайсысының жағдайына қарау керек оны танымай иә yeah. оны танымағанша сен бірдеңе деп айта алмайсың ең дұрысы мысалы айтады да егер ол адам жүз елу мың теңгелік курсқа келіп сол курста егер жаңағыдай бизнес бастай алмай кетсе ең дұрыс жол сол да оныкы өйткені мен кезінде өзім қорқақ ұялшақ адаммын бизнес бастау үшін мен ойлаңызшы жеті ма сегіз ай бойы видео қарағанмын ғой тек қана бизнес молодость ана тура осы тв сияқты қандай бағдарламалар ол кезде қазақ тілінде жоқ түсіесіз ғой қарай беретн адамы иә ә мыналарды қаір қарай береді ақпараты істей беретін адамдар түсінемін да тура сол сияқты көп уақыт керек та ана сен пісіліп жетілгенге шейін и сол моментте вот сенде н а жатады да енді қараңыз мен сонда сондай кездегі адамға кеңес беру үшін мен айтатын едім бірінші қолыңан не келеді осі ма ма келмесе бар да одан қайта курсқа барып жүз елу мыңтеңгенен айрылып қалғаны жақсы да барып алып екі миллион теңге қарыз алып үйін сатып тавар салып оны істегеннен гөрі ше і үйреніп қалған көрермендер уже е нұрекенді таниды ғой нұреі бәрі нұрк нұрекенің арқасын жақсы таниды нұрекеңнің арқасын жақсы ескендір мыраға ана бермей қойды деп ойлап қалмасын айтып қойыңыз не үшін ато біздікін ойлап қалады қуаныш мырзаның көмекшісі әкеметті деп то есть қараңыз бизнес бұл Ә, адамның қажеттілігін оның бір алдына қойған қандай да бір міндетін орындауға оның проблемасын шешуге мәселесін шешуге көмектесетін өнімдерді ұсыну арқылы одан былай қарасақ ақшасын алу үйтіп алайықшы грубо енді ақша не үшін береді ақша береді клиент адам ақша бермейді халықты тонап жүрсіңдер деген бұл өтірік әңгіме халықтан емес ол клиенттен ақша алады қайрат нұртас халықтың ар арқасында ақша тауып жүрген жоқ халықтың ар арқасында емес ол бүкіл адам не ғылмайды оның фан фан базасы бар оның клиенттерінің арқасында ақша табуып жүр ғой негізі мен өмірімде қайратқа ешқашан ақша бермегенмін yeah. концертіне бармағанмын болды значит иә то есть хата халықсыз да сіз иә мен оның аудитриясы емеспін мысалы қайрат ұрас сондықтан біз біз ақшаны клиенттен аламыз ақша табуды ойлап жатқан болсақ біз егерде клиенттен алған кезде бұл клиентті адам деп алатын болсақ алудың бірнеше жолы бар мысалы үшін білмеймін садақа ретінде алсақ болады зекет ретінде алсақ болады оны сен келісесің бе келіспейсің бе көп адамдар келісуге дайын емес кейбір енді жағдайға действительно қиналып қалған адамдар болса келісуге дайын окей екінші сенің вариантың бар бұл кәсіпкер ретінде болған бір өнім ұсыну міне өнім ұсынасың клиенттерге иә оған сен өнімді аласың ақша өнімді ұсынасың ақша аласың айырбастау айырбас үшіншісі бар бұл алаяқтық жол алаяқтық жол деген сен өте үлкен уәде бересің уәдені орындамайсың міне енді сенде қазір отырған кезде сенде вариант бар жаңағы так ниетің жақсы қазір түсініп тұрмын бірақ егер жаңағ сіз айтқандай қолыңнан түк келмейтін болса демек сен өнім жасай алмайсың да өнім деген нәрсе не ол тауар немесе қызмет түрі ә. егер сен өнім жасай алмайтын болсаң бір ақша алғың келіп тұр сенде оның екі вариант бар кәсіпкерлік қасп... отпадает қасп... сен аты кәсіпкерлік болғанмен заты кәсіпкерлік емес та оның или сен онда мұқтаж жан боласың анадан просто так ақша алу үшін оған да скорее всего сен көнбейсің ә. енді намысың бар онда сен еріксіз қалаусыз неге барасың мәке алаяқтыққа барасың сен көп уәде бересің орындай орын де аламын деген үмітіңмен ниетіңмен кіресің ол темаға бірақ жеме жең келгенде орындай алмайсың өйткені неге қабілетің жоқ тәжірибең жоқ сен ана ниетіңді да алып тастасақ ниетіңді да алып тастасаң алаяқсың сен алаяқсың көп уәде бересің аз ә, орындайсың сондықтан ә, жаңағы бұл жердегі нәрсе ә, әлемге нәрсе берудің бір формасы ғана ғой кәсіпкерлік бұл адамға адам қызмет етудің yeah. бір формасы ғой бір формасы ғана да то есть ол бір ана бір ә, пайдалы болудың бір формасы ғана yeah. ол жалғыз формасы емес ол <laughs> сосын мысалы көше сұпыру ол да бір форма иә и сұрақ врач ол да бір форма неге біз онда кәсіпкерлік таңдаймыз жаңаңа сияқты мысала қараңышы біз өзіміз кофе ішіп отырмыз көпе ішпеңдер деп айтамыз да халықа асықпаңар сенің днсаулыңда қараңдар ішіп жүре беріңде жо мен мынаны айтып жотырмы да мейрек мырза ені бледі мен ешқандай курсқа бармағанмын кейін аныдым курс деген тема а курстан кейін жеңіл болды ғой әйтуір жұмысым бірақ курсқа дейін мен андай кейбір айтады курссыз оқыдым ғой иә давайт қанша уақыт оқыдың мәселе сонда қанша уақыт жүрдіңіз сен курссыз енді мен лично өзім екі мың бесте бастадым жоқ о жоқ айтайын деген нәрсем мен курссыз оқыдым өзім кәсіпкер болдым енді қарасаң маған ешкім айтқан жоқ кәсіпкер бол деп жатқан жоқ менде мода болған жоқ культ болған жоқ керісінше бәрі қарсы болды маған мен кәсіпкер болдым бұл кейбір кезде болады зов білмеймін басқаша не ғылмағанын да мен иә екі ақ жерде айлық алғанмын ә, стамбулдағы ыстамбулдағы қаз, неде ә, қазақстанның консульствосында бір ай ә, стажировка жасап сол жерде бізге айлық төледі екен екінші мен қазақ түрік колледжінде мұғалім болғам екі жерен мен басқа басқа жрден айлық алмағаын бұл екеумен осонанно айлық алғамн да алғым келгеннен кейі мен басқаша істей алмайтын едім мен менің неім осы болды маған вообще көну қиын еді мен көп нәрсені қаласам да істей алмайтын мемлекеттік қызмет болсын істей алмайтын едім мен енді тын мен бұл табиғатым сол менің немім призвание деп ойлаймын да мен өзімше онда кәсіпкер болатын адам осы уақытқа шейін ешкімнен сұрамай кәсіпкер болып кететін едіғой неізі орысша айтқан кезде орыса айтқан кезде ол благодаря емес вопреки жүретін о кәсіпкер болмаса ол өмір сүре алмайды а осғн не қыламын да мен қараңыз иә енді бірнәрсе сұрау ол нормальный нәрсе иә мен қазір например мен қазір ақылым болса енді әуелі алла құдай біледі ғой не болатынын шы қазір ақылым болса мен например ақыл сұрайтын едім мен қазір көп ана келген адамдары түсінемін да келіп істеп жүрген потому то ішінде желаниясы ба уже формасы бар ғой ананы сұрауға болады ананы сұраға болады кезінде менде білмейін мен бизнес молдес ол кезде болға жоқ қой болса мен барып оқитын ба едім мен ше ме может көп қателіктен бас тартаын б едім мен ойландым ғой қаыш бр мен неге іыы бизнес бастай алмадым өз бетіммен деп ойландым неге қуанышжұмбай бастап кетті деп ойландым да кейінші анализ жасап е кішігірім анализ жасайтын қабілетім бар ғой сіз өзіңіз жасай алмаған адамсыз негізі иә өзім жасай алмағанмын иә сөйттім да жасай алмаған кезде менді ойланшы ол кезде менде қорқыныш бар жасай алмаған сәтті жасай алмаған ба вообще бизнес бастайалмағамын х бастағым келеді қорқам ақшам жоқ деп желание бар ма желанием ұрып тұр желанием ұрып, ұрып тұр жасағым келеді ештеңе жаңағы қолыман келмейтін сияқты жаңағышы yeah. сол моменттерде қандай бизнес идеяны бастау керек екенін білмеймін вот uh -huh. осы моменттерде мен іздедім мысалы шы қандай егер курстар болмағанда маған сондай бастап беретін көмектесетін мен Қурса бастай алмайтын едім курс әсер етті бүкіл менің бизнесімнің осы уақытқа дейін мен бүкіл курстардың арқасында ғана uh -huh. енді алла бірінші алла бірақ себепші болған курстардың арқасында өйткені uh сол -huh. жерде ортамен мен таныстым мен ол жерде жүрген басқалардың істеп жатқанына қарап мен ол кезде басында үш ай параллельно жүргіздім сөйттім де үш айдан кейін уже ана табыс таба сене бастадым сөйттім да мен секіріп кеттім модельмен несімен ше просто мынандай ғой бағанағы мамандардың егер сен жұмысың ұнамай жүр бірақ әлі сен дайын болмасаң сен ең бірінші барып кәсіпті емес екінші бір жұмыс ұнайтын жұмыст табшы бірінші немесе қосымша курс оқыңыз одан кейін мынандай ғой көбісі ойлайды да мен ертең бизнесті жүрген кезінде ана бәрін алып тастап бизнесті бір от души жасаймын деп ойлайды да ешқашан болмайды ғой от души деген бизнес бизнесте ше обязательно міндетті түрде бірдеңе жетпей жатады бір параллельно жұмыс шығып жатады сондда айтамын да сен ешқашан уақытың идеальный уақыт бизнес бастауға келмейді ол мүмкін емес та чтобы шы туысқандарың ешкім сені мазаламай тұрса қарыздарың сұрамай тұрса и тек қана соған көңіл бөлетіндей уақыт жоқ болмайды ғой ешқашан жоқ ен фундаментальный ойымда бар ғой қазір че то енді арасында қалып қарашы мынау ғой кәсіпкерлік бизнес ол нәрсе берудің формасы да берудің формасы сен беретін нәрсең жоқ болатын болса беретін нәрсең жоқ болатын болса сеніңші жалақы да жүрген адам ше ол да береді ғой беріп жатыр ғой дұрыс қой жоқ Йо, қарай мынандай идея идеясы қандай мысалы үшін жаңағы сізге келген адам ә, мұғалім болад ма оның товар сатқан тупизм да түсініп жатырсыз ба тупизм өйткені ол беріп тұрған формасы ол просто қара өткенде бі, біз мі, разбор жүстедік қой бір кісі болды маржан деген қарындасымыз керемет қарындасымыз хат мә видеосын көрсетіңізші иә блин ке бар ғой

арқаақ анау кісі мықты маман болуға шеберліктің құлан мырза проблема қай шеберлік ақшамен өлшенбейді шеберлікмен өлшееді ескен мырза нәтижемен жұмысы yeah. нәтижесі сенің қойған нәтиже бі? мысалы үшін сенде ә, айталық он студент келді ма он студент сабағынан отличник болды ма мысалы үшін сол ә, нан пісірдің шеберлік тек қана сапамен ғана өлшенеді иә сапа ақша деген мағынаны білдірмейді ол өнімнің сапасы иә өнімнің сапасымн ғана білдіреді болды бұл жердегі қателік шбрлікті ақшамен өлшесең бот от осы жерде қателік болд sí, сбо болды сеің болды деген сөз ақшаң көп болады деген сөз сөз емес н кем суаде мынау коста кофе ең мықты кофе деп йа алмаймын Енді жаңағысын қарында жаңағы келген адам еркек бай, әел білмеймін <су> келген адам ол мұқты мұғалымын аз табам деген олда бойда да бой ол ол, ол, ол Енді не жетпейді мен маржанға маржан маржан ұстаз деген супер қаншаға қаншаға қаншаде ескен мырза жүз деді иә вот мен мен өзім неме өніміме уверенны дейді жүз деген не ол жүз процнт жүз процент өзін енд оценка ғойсғой енді өзі жүз елуден астам ба сабақ жүз елуге жуық па сабақ түсіріп саламын ғой бірақ табыс аз соны анаған бұрып айттым жоқ сен енді маржан кәсіпкер деген қасиетін сенде слабый дедім да де? иә yeah, иә yeah, иә yeah. ақша ақша ол маржан кәсіпкердің сапасын ғана көрсетеді сен маржан ұстаздың сапасын көрсетпейді сен ақшаны қарап мен нашар ұстаз екенмін деп шешім қабылдау болмайды саған енді не істеге енді кеттік сөйткен ана ма ке, маржан 30 мың теңге тареке жібереді біз оқыған ба білмеймін отыз мың теңге жібереді жүз жиырма теңге пайда шығарады. соны қайталамаған ғой түсіні ба ғой маржан екі аптада бір қайталайды екен да сөйтсе қарасақ бір литті бес жүз теңгеден сатып алады екен әке бір литр бес жүз теңге он он мың өнім сатады екен да сатылса енді бәрі емес қой ә. сөйтемін да сен бір балды бес жүз теңгеден алып он алты мың теңгеге өтіп кеткенін көрсең қашан келесі рет бал дейді ей ә сендеғып екі апта күтіп жүрсің деймін ғой то есть қара енді маржан бұл кәсіпкерлік кәсіпкерлік мышлениенд проблемасының кесірінен болып жатқан аз табыс енді бұған не керек бұған уже шыныменде кәсіпкерлік мышлениясы кәсіпкерліктің бір техника есептеуі аналитикасы бұған көмектеседі бұда пайда бар л туа бітті болады ма жүре бет жоқ ғой бұл, бұл бұл не ғой сосын мен мынау қабілет қой бұл туа бітті болады деп айта алмаймын мен оны ы жоқ жаңаы ойыңздың түйніне мен түсіне алмай жатырмын айтайын деген нәрсем мынау шеберлікті ақшамен өлшеу абсурд жоқ қоғамға кәсіпкер қоғамға бір берудің формасы берудің, му, о, берудің формасы иә жұмыс жұмыс та ол берудің формасы ал неге мен онда кәсіпкерлік таңдауым керек таңдау керек дег аман жоқ мен таңдама деймін иә таңдама мен мынаны жауап беруге тырысайыншы мысалы мен осы оқн көп адамды басында мен де кәсіпкерлік деп отған бір как будто бір Ө, сала сияқты бір орта сияқты мысалы шы бір ә, ә, әдемі ел сияқты да мысалышы yeah. барсаң өзі өзің байи беретін сияқтысың да мысалы шы ә? бірақ кәсіпкерліктің ішінде қызмет саласы бар үйрету саласы бар сауда саласы бар сауданың өзі ішіне бөлінеді интернет жаңағыдай онлайн сауда бар офлайн сауда бар көп сала ғой яғни яғни бұл сенің өміріңнен істеп жатқан жұмысыңнан қатты айырмашылығы жоқ просто рөлдер ауысады болды да саған кәсіпкер деген атақ беріледі и сенің астында адамдар болады бір кәсіпкерлер бар ұйымдастырушы ретінде мықты олар ады да бір адамдарды басын қосып соларға ұйымдастырудың арқасында кәсіпкер болып қалады уақыт үсте алмауы мүмкін иә бірақ одан басқа ештеңе келмеуі мүмкін ған өнім шыққан ол, ол да кәсіптің бі бір түрі екінші нәрсе болды біреу бір -бі саланың маман жаңа мұғалім сияқты мысалы мұғалім болған үшін ол жақсы мұғалім болған үшін басқалар үйрету арқылы соны бизнеске айналдыра алатындар бар иә yeah. вот екі нәрсе бар ғой енді қараңыздар менің ең бірінші өзімнің анау сүйікті салам қалай бизнеске келді деген сияқты мен қарасам ең ұнаған салалар бокс саласы үйрету екен да балаларға үйрету бокс йре иә кружоктар жаңағы шы несі бойынша екіншісі инфобизнес ол да жаңа маркетингті үйрету былай айтқан кезде менің ең өзіме ұнайтын сала ол былай айтқан кезде үйрету саласы ғым. одан бөлек мебель болды грузоперевозка болды олардан ақша түскен түспе слон деген мықты компания болды сізәкеи солар не істеді да болды бірақ ақша әкеліп тұрды бірақ маған ұнамады қайын қайын ғой түсініп жатырсыз ба сондықтан мына жақта отырған көріп отырған адамдар ойламаңдаршы сендер сияқты бір как будто бизнес ол басқа әлем сияқты кірдің ол жаққа өзің бай болып кетпейсің тура осы кәсікерлікте емес әй салада дейсің немесе салада. сен мықты маман боласың немесе мықты ұйымдаструшы боласың ескен мырза форма дейінші иә то есть кәсіпкер бол какой то бір форма ғой yeah, yeah, yeah. ол сол салада болуы мүмкінсің мысалы үшін мындай ғой сен ә, жақсы шаштараз болуы мүмкінсің и yeah. и сен как только салон ашсаң уже кәсіпкер болдың да сен уже мастерден кәсіпкер болдың енді жұмысы бөлек ә, мықты шаштараз там мықты ә, кәсіпкер болады деген сөзді білдірмейді <laughs> үші, біз сұрамаймыз ғой д ә кәсіпкермін десе а деп қоя салмаймыз ғой біз қай саладасың дейміз ғой иә дұрыс па любой адам по любому сен саласымен білесің да оны кәсіпкер деген ана е форма жоқ қой ондай кәсіпкерд өзін деген бірақ ішіндегі бөлінеді ғой кәсіпкерліктің қай саласы жәнібкмырз видео түсіреді өзінің компаниясы бар видео түсіретін мысалы продакшн компаниясы бар қуаныш мырзаның үйрететін инфобизнес саласында компаниясы бар құлан мырзаның өзінің компаниясы бар мысалы тауар айналысатын сияқты бірақ кәсіптің ішінде салалар көп қойсндықтан бұлар ойламасын деймін да анау ана жаққа барасың сам өзіне өзі жұмысыне істейді деген сияқты мына бір идея түйін мәселе кәсіпкерлікте емес жұмыста емес яғни формада емес мәселе салада яғни мазмұнда деп жатырсыз ғой иә сенің сол салаға ешқандай несіз қабілетің жоқтығында ғой бірінші қай саланың адамысың сен соны ана анықтап алшы иә ең бірінші әдемі жоқ мынаы айтқым келеді да елдің бәрі кәсіпкер болмайды бұл точно точно бұл точно қараңызшы біз дағы кәсіпкерд бизнесмен деп бөліп жатқан жоқпыз ғон түгел иә иә біз бәрін айтып отырмыз бәрін ешкім бүкіл адам кәсіпкер болмайды ол точно бір мысалы үшін қараңызшы былай қарасақ құдайдың тілімен алатын болсақ әулие деген мықты бір статус құдайдың алдында келеді мен че то әулиелікке жүгіріп жүрген жүгі адам көрген жоқпын көп немесе врач мәссаған қан, қаншама ә, адам өмірін құтқарады жақсылық жасау бойынша жарайды бізде аз, аз адам бізде бірақ мысалы үшін жаңағы америкада көп айлық табады бәрі жүгіріп жүрген жоқ жүгі. түркияда да мысалы үшін түркияда ең көп бай адамдардың бірі врачтар бәрі жүгіріп жүрген жоқ қандай бір сала бар который сен ойлайсың супер сала депші ол салада барлық адам жоқ та қазір қазірысаы айтишниктер иә yeah, барлық адам айтишникке жүгірмейді yeah. сондықтан кәсіпкер бүкіл адам кәсіпкер бола алмайды бұл бір точно екіншісі бірақ сенің кәсіпкер кәсіпкеркәсіп емес екеніңді ешкім саған бүйтіп айта алмайды сен кәсіпкер емессің деп то есть сен кәсіпкер болуы мүмкін болмауың да мүмкін болсаң да жақсысың болмасаң да жақсысың кәсіпкер болма, болмасам сен чертпың деп өзіңд санама да қазір осы тренд мені қорқытады Ә. Қасып болмасаң сен второй сортың деген осы мені қорқытады сен убогий бір давай ақша ә, деңгейін алайық ә, убогий бір 500 жүз теңгелік табас табатын бес жүз мың тапқан емессің бір түрлісін онша бір жоқ кәсіптегі сапаң өнімің ештеңе жоқ табатын бес жүз мың де қарағанда лучше бес жүз теңге табатын маман әлдеқайда көп экономикаға пайдасы беріп отыр да жалпы не ретінде де екінші нәрсе сен кәсіпкер кәсіпкер емес емсекеніді ешкім айт алмйы сен кәсікер болуың мүмкін кәсіпкер болмауың да мүмкін үшінші егер сенің басыңда кәсіпкерлік боламын деген идея болатын болса бұл ауру бұл ауру бұл нормальный нәрсе емес емесар емделмейді бұл ауру иә жоқ бұл, бұл ауру бұл ауруды да емдеу керек енді қалай емдейсің сен сен или кәсіпкерлік үшін қадам жаса до yes. конца ауыр иә ауыр да до конца ауыр да сен көр нәтижесінде кәсіпкерлік менкі емес екен десең болды красавчик успокойся узпокойся дегендей успокойся сен мамандығыңа кел менде ақмаржан ханым кәсіпкерлікпен айналысқан қазір ақмаржан ханымға кәсіпкерлікмен айналысасың ба десем жоқ дейді біздегі ә, там бәтис ханым айналысқан ермек мырза араласайын ермек мырза айналысқан мен ескендір мырза ға, қызыл міне қып қызыл и ауызын күйгіндердің клубын ашсаңызшы өздеріңіздің жоқ қараңыз мен ойлаймын да болды сен успокойся сен ана ауруыңды кетір сен лучше сен кәсіпкер емес болып сен маман болып көп пайдалы пайда алып кел кімге өзіңе қоғамға компанияға де сен абыройыңсұраа сіз неге успокоиться етпедің мен потому что мен қараңыз ұт алмайды екенін жоқ мынандай ғой <сут> сен жасалып кете алмасаң түсінсең жоқ сен е сіздерде бірде болған жоқ қой жоқ менде бірақ мен успокоить етпейін ғой потому что мен болды мен қоймайды ғой ыспаа а неге олар қою керек онды жоқ қараңыз қараңыз келді шыдамайды оның несіне ананың несіне шыдамайд бағанағы мен сияқты жынды болып тұрған жоқ қой төрт айына шыдап бағанағы қуанш мырза сияқты олар там андай объем көтере алсыншы қа кәсіпкерлер тең жынды деген сөз ба а кәсіпкерлер допустим допустим иа допустим может быть бәке қараңызшы сіз слонмен ақша слон болды иә иә деген мықты компания болған білесіз ба нарықта иә піл сенизда тұр ғой ана нелерді тазалау мә тренд септиктерді тазалаймыз мәке тренд тапа сол жақта ақша көп деп айтқан маған жоқ қараңыз қанша уақыт тап айналыстыңыз бұл темамен алты ай ма айналыстым қанша уақыт ақша таптыңыз сразу басынан бастап таптық қой машинаны кетіп қалдыңыз дұрыс па иә жынды ма жынды ақша таптарған жон кетіп қалды сіз қай жаққа бардыңыз осын бокс клубқа бардыңыз қанша уақыт аз ойлаған ақша ойлаған ақшаны қанша уақыт таппадыңыз бес ай бес ай бес ай вообще ақшасыз жүрдік иә то есть естьее үйде концерт жұмысыңнан шықтың иә то есть сондай да өте жақсы түсінемін иә со айтайын деген нәрсемші сен ана ауруыңды емде сен көр болды аузың күйді істегің келмей ма супер сен жаман емессің а істегің келе ма істей бер проблема жоқ жоқ просто мынандай да біз как будто бір кәсіпкер болу да нормально негізі егер ол желаниең болмаса онда вообще красавчиксің да мысалышы желаниең болса ол да красавчиксің просто бізде кәсіпкерлік қалай болса да красавик кәсіпкерлікті бір андай не ғылып қарамайықшы деймін да мысалышы иә бір yeah, үлкен компания құру деп ше мысалы амазоннан жасап жатқандар бар заттарды сатып жатқандар бар да ана жақтан алады қытайдағы бір жерді табады да содан алып до амазон дроб жібере салады одан ақта оны кәсіпкер деп атауға болады ма онлайн кәсіпкермін десе бизнесмен ғой негізі бизнесмен мысалы да енді онымен айналысатын болса оған мен айтамын онымен любой адам айналыса алады ғой егер сол саланы түсінсе мысалы мен айталық стоматологпын мен жаңағы тістердің не дейді әртүрлі стоматологқа қажетті инструмент бар жаңағы нелер бар тістейтін солар білемін да қандай качество екенін аламын да қытайдан жаңағы табамын да алып алып америкаға немесе амазонда немесе wildberre арқылы сатып отырмын ол считается етеді ғой мен бизнесменмін ғо ол кезде и ал оны мен любой адам істей алады деп ойлаймын да иә кім қаласа ол мышление болса жұмысымен бірге жұмысымен бірге параллельно алып жүруге любой жете алады істей алады оны мысалы қараңызшы енді біздің мысалы мамандар сондай жұмыспен қатар бизнеспен айналысқаны қалайтын ба біздің мамандар жоқ айналысын қараңызшы мен егер кезінде менің бастығым сондай маған әртүрлі салаларды көруге мүмкіндік бермеген мен көтерілмейтін едім көбінесе жаңағы көмекшілерім е сұрайды ғой мысалы шы мен айтамын сен бастаймын дейді да мен айтамын кел бері отыр нені жақсы көресің өз салаң бойынша ма проблема жоқ дами бер курсқа бары бір екі адамға жаңағы консультация беріп көр мысалышы егер сен осы жерде жүр түсініп кетсең бизнесмен емес екеніңді осы жерден онда вообще красавчиксің өйткені анау бағанағы сияқты о басына түскен ол анау шықпағанша ол бір көрмегенше қоймайды ол ш мысалы қарашы ауру деп отырсыздар мсл ковидте сен барасың пцр тапсырасың нақты айтады сен аурусың ауру емессің деп ше тура сол сияқты кәсіпкерлікте де болу керек қой это твое это не твое деген иә и екеуі де нормальный да жоқ болу керек қой иә біз соны айтмай жатырмыз ғой егер біз соны айтсақ ең болмаса онда мен ойлаймын көрерменге пайдалы бол жоқ айаамыеде мынандай это твое это не твое дегенді адам өзі анықтайды оны беретін соны сияқты не жоқ мысалы андай мекеме жоқ та адамның өінің сеніміне байланыст да бағана айтып отыр ғой қуаыш мыра не үшін тоқтамады деп потому что қуаныш мыраның өзінің ішінде сенім болды ғой жоқ ол кісіге қоя сал деген ешкім болған жоқ қой жоқ ол қоя сал ойбай ой қай қуаныш мырза өзі айтады оны ол өзі шешеді ескен мырза қараңышы қалай қоя сал деген адам болған жоқ айтқанш андай сенің қолынан келмейді деген емес кәдімгі сізге кәдігі ментор ретінде әсер алатындай ықпалы бар и кәсіпен айналысып ой менің бер жүребердесе жүре беретін өйткен мынанай ғой ескен кәсіпкерлер е дайын болды ғой ескн жоқ қоны мырза кәсіпкерлер ешқашан біреудің бастамасына жоқ демейміз біз иә ешқашан өйткені не үшін білесіз ба өйткені сен білесің бұл жерде ешкім гарантия бермейді саған мүмкін мүмкін емес де өйткені любой кәсіпкер мүмкін емес деген жерден шыққан адамдар ғой негізі иә содықтан ә. өзі пробить етіп әрдені көріп ә. көріп ә. алған ә. сондықтан ә. ешқашан сен жоқ деп айта алмайсың ертең болып кетуі де мүмкін болмауы да мүмкін жоқ қараңыз кеше мысалы үшін нұржан мырза осы кәсіпкерлікке байланысты какоуй то бір талпыныстар бар екен ланып жатыр уланайын деп жатыр потому что мен түсінемін онышы потому что қасымда көріп ау тема бір нәрсе вау миллион туда миллион сюда мен түсінемін нұржанмырза айтады нұржан мыза екеуміз тоқта дедік машана давай тоқтайық сөйлесейік екеуміз нұржан мырза мен сізді қатты жақсы көремін дедім мен и так басым ес алаң дейді ғой есің алаңда жүрген мен жүрген адаммын дедім мен ойлайтын нәрсем көп мен сізге ә, уақытыңыз үшін ә, сізге ақша төлемеймін дедім мен сіздің назарыңыз үшін төлеймінвниманияңыз үшін төлеймін өйткені маған қатты сізмін өмірім жеңілдедісі мен сізге алла разы болсын қатты жақсы көремн сізді дедім бірақ дедім ә, егерде бір какой то бір бизнес ә, ашатын болсаңыз бизнес ол андай типа ип ашып каспиден бір неге арендаға бере ма сондай бір схема екенін түсінбедім нее не скема екенін түсінбедім айттым ондай болмайды дедім қара дедім бір күні дедім ана жерден ә, айталық алпыс ә, миллион емес 85 миллион теңге болып кетсе асып кетсе ана жерде дедім де, компанияда штраф болады мен примерно санап бердім екі миллион ба штраф болады екі миллион штраф келсе келмесін ал келіп қалса ертең проблема бола ма қандай проблема болады нормальный проблема болады в итоге қалай шешеміз екеуміз шешеміз дұрыс па сенің болмайтын андай өзіңнің талпынысыңа бола талпынысыңа бола мынанша теңге қанша теңге табатын еді? деді алты жүз мың теңге табу планы бар екен нұржан мырза айтты нұржан мырза красавчик сен билайн істейік сен алты жүз емес давай мен сізге үстіңізге қосып мен миллион теңге беремін уақыты бар ғой манша уақыт, уақыт табамын деген соңында бірақ бұдан былай дедім енді бастап ниеттеніп нет, қойған екенсің өзіне керек екен өмірде ниеттеніп қойған екенсің бірақ дедім бұдан былай ә, параллельно ондай ой келмесін келді ма құрметтеймін нұржан мырза онда келіңіз курсқа келіңіз оқыңыз мен сізге поддержка беруге дайынмын келді ма бірақ мұна болмайды өйткені неген маған сіздің назарыңыз маң, маңызды детальдерге не ғылады маңызды Егер де оған дайын емес болсаңыз мен түсінемін саламат болса жақсы көремін бауырым ол дайын емес болып кетті жа қараш іштей қарама қайшылықтар болып ғой қазір бірпозицияда то есть мысал параллельно істей бер жоқ сен назарың бір затта ғана болсын деген сияқты енді әркім менің көрдіңі жоқ қараңыз ол мені ғой түсін сіздеі қарсылықта а штей қарсылық болып тыр ғо қазір әңгімеде қандай а ы енде қарсыл о ыр мысал істей бер қазіргі жұмысың мен бизес жоқ ойында мен айтып отырмын ғой ойыңда болса сен шыны ма ойыңда болмаса жоқ басқа қырынан керекші тақырыпты ашып көрші маман тұрғысынан көрейікші неге қазір мамандарда вообще осы идея келеді ол ынандай сияқты ғой мысалы мен қазір үшін клеі менде сұрақ ойла л неге ол қазіргі жұмысын жақсы көрмейді неге ол қазіргі жұмысымен қанағаттанбайды бизнес бүйті кішкене қоя тұрайықшы мына жұмысын ол бәрі ондай емес қой ескендір мырза ол егер е жұмыстан дам... кеткісі келіп жүрген адамдардың бәрінң досы бар ғой ол по любому кетеді ол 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 бір түсе ол адам кетеді маған не үшін әсер етті мен жүрді жұмысы, yeah. жүрдім ғой нормальной жұмыс істеп істеп жүрдім несі бойынша ең бірінші мені құртқан киясакидің кітабы мойындаймын киясаки көп адам екінші олма құртты ғой иә екінші болма құртады қуаныш омайдың мысалы да вот боди шефер сол құртады тағы кімдер жаман құртады олар ше ыы и одан оқыды ма болды уже ол басыңа кірген вирус мысалы оқымай алшы иә одан оқымай ақ қой оқыдым одан кейін екіншісі инстаграм құртады инстаграм инстаграм ол жүрген кәсіпкерлер бір досыңды көріп жүрсің уже ана чте то бастап жатқан басында жүрген қиналып жүрген сөйтеді да ол ақша тауып кетті анау шы уже шетелге шығып жатыр блин жаман құртады ол еще оның әйелің оны көрсе ананы мысалышы аналар шетелге шығып жатыр екен егіз дейсіз ғойиә ол двойной қысым береді ғой он есе мәке иә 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 әйелің бойдақ болған кезде достарың құртады да мысалышы көршің бар бизнеспен айналыспаы ма айналысып жтыр сауда айналысып жатыр ол нормально болып кетті осылар яғни сыртыңдағы сенің әртүрлі факторлар құрта бастайды одан еще оған істеп жатқан жұмысың ұнамайды мысалы шы маған қараңыз мен сол жерде директордың көмекшісі болып жүрмін әртүрлі жұмыстар істеймін ананды істеп кете беремін мынанды істеп кете беремін мысалышы и біраз уақытта ментүсіндім да блин ана жері ұнамай жатыр маған жұмыс жүрген жерім ше көтерілейін десем уже директордың енді директордың орнына барып отырмайсың ғой енді ананы көремін ана мынаны көремін и сөйтіп жаңағыдай басталды ғой сондай нәрселер әдемі қарашы енді қара ен, қараш. себептер осындай осындайда мысалы мен ә, ы мамамын деп қарап көрейік мысалы жа а екі шетінде тұр да мысалы жаңағы елдердің бәрі инстаграмда кәсіп ашып жатқан достарың бар басқа тараз таразы бүйтіп кетіп бара жатыр мына жақта жалғыз зат тұр мен сол кісіге деген махаббатым мен проблема неде екенін түсініп тұрмын ғой менің өмірің... махаббатым әлсірегендігінде ғой мен енді осы жерде бизнес ашып кетсем мен керісінше мына таразы төңкеріп жібердім ғой одан сайын мен неге анаған фокус қоймаймын еймін да әлсіреп жатқан затқа мен махабатым әлсіреді онда мен осы іске деген немді күшейтейін деп ше таразыды теңестіруге тырыс ол сіз ғой ол сізай жаңағы қуаныш мырзаның көмекші сияқты менде де көмекші бар сөйтіп өткенде айтады жаңағыдай мынандай идеяға қалай қарайсы деп бір идея айты отыр мағаншы бизнес сен ол саланы білесің ба десем білмеймін дейді ол саланы жасап көргенсің ба жоқ көрмеген тәжірибең жоқ онда не шн істейін деп атырмын десем ір досым айналы отыр сонын бірг қосылаын де атырмын д еще менде көмекші болып жүр мен айтамы сен қазір мына жұмыспен қалай ісемекші оны деймі да білмеймін дейді мен айттым да сен қолыңнан не келеді өзі нені жақсы көресі сөйтсем ол бізде оқыған интернет маркетингте кезінде істеп көрген таргет ұнайды екен оғаншы сен неге маған былай айтпайсың деймін да берік мырза сізде жаңағы құрмет деген жоба бар жаңағы анау орындық сататын компанияңыз жобаңыз жо, бар неге сол жерде хотя бы таргет істеп беруге ше басындашы яғни қолыңнан келетін нәрсемен бастап көр менімен бірге жүріп көмекші болып итак отырсың біраз уақытта таргетін жіберіп отысайшы көп уақытыңды алмайды ғой сөйтіп бастап көр дедім да мысалы тура сол сияқты мамандарға жаңадан салаға барудың қажеті жоқ жаңа сала бизнесте ше не істеп вжатрсың любой адам бір компанияда жұмыс жасап жатыр нан тауып мысалы немесе оның бір уысқаны жасап жатыр сол жерге хотя бастап кіріп сол теманы түсініп содан кейін соны жалғастырып кетсе әры қарай біз мақаланы оқыдым да мысалы дағдарыс кезінде немесе ына пандемия кезінде өте көп адамдар жұмыстан шыққан екен да сол кезде жұмыстан шығу себебі не деген зерттеу сауалнама жүргізілді да сөйтсе басым көпшілігінде қорқыныш оларда жұмыстың болашағына қатысты қорқыныш бар да бұл не болатындығын білмейді енді ана жерде инстаграм жаңағ кәсіптің болашағы жарқын сияқты көрсетіп тұр ғой бір салыстыралы түрде yeah. иллюзия бар да ана жерде а мына жерде қорқыныш бар сосын неге параллельно істемейді деген сұрақ туындайды да осы жерде егер жұмысқа қатысты сөйтсе бұлар үшін жұмыстан шығу сол қорқынышты жеңудің актісі иә yeah. батылдыққа ие болудың мен жұмыстан шығу арқылы былайша айтқан көпірлерді өртейін андай ғой қайтадан шегінуге жол бар тас, сені тастайын деп жүрген қызға бірінші тастап кету сияқты ғой ана бауыржан момышұлының волокаламс тас жолында не қылтын бар ана картаны кесіп тастайды ғой артқа шегінуге мүмкіндік болмасын деп ше сол сияқты дейді да бұл ана қорқынышты жеңудің бір амалы да сондықтан бұл жерде деген қорытынды қалай шыға ма шықпай ма вопростан бұл вопрос мен кезіндегі бизнес моуста оқып жүргендегі вопрос еді әліге шейін со сол сұрақ бүкіл бизнес курстар қоятын сол сұрақ бола ма болады ұмыстан, қазір жұмыстан шықса шығайын ба шықпаймын ба ұнамайды жұмысым мысалы шы не істеп жүрмін не айтасың ана жерде <coughs> ші әр жағдайда мысалы мен болсам бағана сияқты көмекшім болса асықпай отырып сұрауға болатын еді оны шы немен айналыстың ананы шұқылап шұқлап бір тауып аласың арасынан е міне тұр ғой деген сияқты ал ана жердесеің алдыңда жүз адам отыр екі жүз адам, адам отыр қайсына разбирать етесің онй әрі оқбізе позиция шықпа, шықпа деген позиция емес па жоқ бізде шықпа деймін мен былай айтамын мен і кімде позиция шықпа менде шықпа сізде шық деген позиция жоқ ол мен қазір ситуацияға байланысты ситуацияға байланысты деп отырмын да бірақ мен жоқ қара қара менді шығасыз бірақ қиын шығу й иә жаңағы түсінікті ғой логика иә онда мынандай ба бар да жетекшіңмен сөйлес иә ашық саған осы бойынша ақылдасатын кеңес бере алатын бар тренер менің курстан емес бар да жетекшінен сөре мен аа айтайыншы қараңыз негізі қазір мына жерде тұрып алып құрметті біздің көрермен Ө, негізі бізде қазір бизнес маркетинг деген именно кәсіпкерлікке байланысты курсымыз бар негізі қазір бізге болады иә yeah. біз, негізі бізге қазір жоқ ойбай тастап бизнеске келіңдер деп айту выгодно жарнама иә негізі выгодно бірақ қысқа уақытта иә бірақ біз мына ә, жерде іене бір ақиқат үшін де мен былай айтамыз егер сен бизнес ашамын деген басыңа вирус кірген болса бұл вируспен жүруге болмайды шешу керек или да или нет қыл да болды өйткені сен даже нет болғанның өзінде ертегі кеш қайтадан барып келесің мен сияқты алты ай жеті ай айланып айналып бардым сөйттім да зерттеп зерттеп қайтадан бастадым ол вирус уже yeah. келе оған факт дәлел ретінде тауа бересің ғой сылтау yeah. екіншісі бизнес ашуға байланысты өзінің этаптары бар бүйтейікші рұқсат болса төменге сілтеме қойып жәнібек мырза иә yeah, иә біз ә, мастер класс жасаймыз бизнес ашуға байланысты этаптар және бизнес идея қайдан келеді деген осы сілтемесін қояйық тегін сатып жатыр жарнама жас жатыр деп айтпаңыз өйткені неге біз өткенде былай істедік те мәкеш мынау мастер классқа кел былай айттық тоғыз мың тоғыз жүз тоқсан тоғыз теңеге сатып алып келгенде егер болған мә қуаныш мырза мынау стоящий екен деп айтатын едім дедім тура солай болды өте сапалы мастер класс біріншіден контент жағынан екіншіден бұл маркер егер мынау мастер классты көріп чте то мынау скучный екен онша емес екен деп бизнес ашпай қойсаң біздің жасаған үлкен еңбегіміз сол деп ойлаймыз енді екінші екінші байланысты үшінші ә, бизнес ол вообще мен біздің осыны сн тема жүрмін ғой мәкеш қалай екенші бизнес скучный не үшін скучный да бизнес жақсы жағы ана көп анай не жағы ша кайф жағы көп бірақ 80% жұмысы оның кәдімгідей скучный жұмыс да? та то есть білмеймін жсиә жұмыс түсінемін марғлан аға айтып жүрр да бесполезной деп ше жоқ жоқ смыс емес ә, скучный мысалы sí. ә, ә, үшін жаңағы поставщикпен отырасың анамен істейсің темірің істе жаңағы ресторан жү... жү... жүрген кезде тоқсан бес процент жұмыс скучный елдер ойлайды ғой мен кофе ішіп неде залда отырсам мен осы халімді көреді да хочу так деп айтуы мүмкін да а артындағы киімің сасып кешке қарай кеткен кезде киімің сасып кетеді ана жақта мусорларды кейде анау немен әңгіменң сен жаңағы охранникпен әңгімелесесің повардың совместны тексересің тоқсан сексен тоқсан процент жұмыс ол скучный ауыр жұмыс кәдімгідей ше егер сен бұл скучный жұмысқа мысалы үшін есептеу маржа мә мәке әлі күнге дейін де білесің ғой сен деп кеттім ренжіме хожакеңді ұмытып кеттім сш әлі күнге дейін бар ғой санау дегенді әлі елдер елдер білмейді да почему потому что скучный өте көп скучный жұмыс бар бұл скучный жұмысты істеуге дайын емес болсаңыз бір сигнал что қоя салыңыз қойсаңыз де деген сондықтан мен ойлаймын қорытындысы ретінде болса андай понятное дело мен былай айтатын мен енді как ғой шығу шықпау деген конкретно жауабы жоқ өйткені ситуацияға байланысты маған салсаңыз шығыңыз тек қана уже параллельно бизнес жасап жүрген кезде одан табыс болса ғана деп айтатын едім бірақ мейбек мырза айтып жатыр і құлан айтып жатыр нюанс көп сондықтан оны сен сені танитын сені білетін бір ментерің болатын болса сенің жетекшің болатын болса соымен бірге сөйлес одан бөлек Ақыр осы жаққан келген болатын болсаңыз жоче то андайндай бір сумбурный тақырып болды енді бизнесте сондай ғой сумбурды ғой бизнесте қатты жүйе деген анық ештеңе жоқ анық ештеңе жоқ төмен сілтемеге өтіңіз төмен сілтемеге өтіңіз сілтемеде құдай қаласа сізге осы бизнес ашуға байланысты керемет бір мастер класс дайындап қойдық сол мастер классқа қатысыңыз иә басқа енді не айтамыз бүгін тақырып мен маған қатты Қат, ұнады ұнамады деп айта алмаймын бизнес сияқты ғой ұнады ұнамады бизнес ашсаң да жақсы ашпасаң да жақсы ә, деген бүгін көргеніме қуаныштымынқұлан мырза сіздерді сізді көргеніме қуаныштымын әдемі алып кеттік әке мәке не не қалай қорытынды не дейсіз бұл жердегі мынандай ғой қуаныш мырза бір адамдар бизнеске бейім болады анау крейтер деп сіз ана үш пайыз дедіңіз қанша дедің сіздің статистикаңызды айтатынсыз ғой бір адамдар ғой оннан аса онан асты иә мысалы оннан аса елде ғылыми техникалық революция болады ә, иә сол сияқты мысалы бізде өкінішке орай бүкіл адамдар мынандай қуаныш жомбайдың деңгейінде немесе басқаның деңгейіндегі сияқты тума қабілет болмауы мүмкін барып риске бара алатын шы мысалы бірақ мен сияқты шынымен бірақ желаниесі бар бірақ қорқақтау әлі жаңадай барып біреуден элементарно ақша сұрап инвестиция тартудың өзін қорқатын болсаң онда бағанағы сияқты курсқа келіп конкретно соны білген дұрыс мен менің өміріме көмектескен сондықтан мен любой жерде курсқа бар деймін бауырларыма болсын кім туысқан жұба әйеліме курсқа баршы ең дұрыс сол жер сен сол көресің басқалармен танысасың өйткені әртүрлі деңгей ғой мысалы ана жердегі адамдарды көрген кезде сен мүлдем басқаша нәрсе айта аласың басқа идея аласың а біздегі кейдегі анау мықты совет берсең да сенің әлі оған тәжірибең болмаған екен жүзеге асыра алмай қиын болып көрінеді саған ә, мен былай деп қараймын да енд бұл қатты көмектеспейтін шығар факт бұл жерде еске ойсос айта беріңізші пайдалы болу деген жұмыс бар жұмыс енді жаңағыдай болуы мүмкін ол мамандық күйінде немесе жаңағыдай бизнес күйінде бірақ ол жұмыс ол не ол еңбектің бір формасы конечно оғанға дейін еңбектің қандай формасы бар ол ооқшы оғаға дейін еңбектің формасы қандай ол ойын проблема неде деп ойлаймын проблема ойын мәдениеті дұрыс емес болғаннан кейін оқу мәдениеті бытшыт оқу мәдениеті бытшыт болғанн кейін сәйкесінше жұмыс та бизнес та бәрі бытшыт та енді біздің қазір проблемамыз бұл шешпейді бірақ балалардың проблемасын шеше алады егер балалардың ойыны сапалы сауатты болатын болса автомат түрде болашақта жақсы маман ғой кенеде туралы аниеті білесіздер ма жоқ кене жоқ жоқ біз ондай мұғалім ндай нт кене емес бит бит в общем бір бала биогиядан емтихан болған ғой блин жыарс қалай не же білмейсің айта бер айта берсіңші білсек биологиядан емтихан болған сөйтсе тақырыптар көп қасқыр бір бір нәрсе деген тақырыптар сөйтіп бұл битке ғана айналған ғой түсіндің а битке басқа тақырып жоқ сосын барып жаңа айтқан осындай осындай тақырып қандай деген бит түсіпті анананшы четко түсініп берген би сосын енді мұғалім айтты давай енді тағы екінші тексерейік қандай қасқыр шыққан қасыр бит білмейді сосын қасқыр итке ұқсайды төрт аяғы бар далада жүреді оның жүгі болды жүні болады жүні сұр жүні ішінде бит болады деп и бит туралы түсіндірген сосын а сосын қойған тағы түлкі туралы түлкі қасқырдан кішкентай болады жүні сары болады андай болады мындай болады оның жүні болады жүні ішінде бит болады бит туралы тағы түсіндірген да сосын енді схеманы түсінген мұғалім давай сен балық туралы іш деден сасан балық туралы айтыпмын ғой балық деген балық деген оснай осындай формада болады судың астында жүіп жүреді сыртында несі болады ан қабыршықтары болады ода жүн жоқ деген жүн болғанда ішінде битіп болады деп де бүйтіп түсіндірейін ғой сол сияқты ескендір мырз бүкіл әңгіме айналып келеді да балалық шақтағы біздің проблема йып кеді оған риза боламы ескен мырза негізі қорытының сол болды ма иле не ай жоқ жаңа айтамын да бүкіл проблема балалық шақта деген нәрсеге келсеі да анау өте өте жоқ мен өте маңызды нәрсе келесі тақырыпта мен бұл каналдың авторы ретінде кешікпейтін автор ретінде и бір ескендер мырза мынандай бізге тапсырма балып жатыр әке бұл бастық пресс кас үздіксіз осы шығарылымды жасау деген нәрсені ттвны түсіру иә ны түсіруге иә мен мен келісемін қою керек келіп тұру керек деп ойлаймын н келесі тақырыпта бізде өзі бастап аяқтамай кеткен тақырыптар өте көп өткен тақырыпты аяқтамай кеттік келесі тақырыптар былай не қылсақ бизнес туралы мифтар туралы айтасызшы қандай миф бар бармындай қандай нәрсе бар сол туралы сөйлесеік ақыры б бизнес бизнестің айтыла бермейтін ішкі кухнясы ма иә мифтары қандай қайттан айтыалаеймын біз бизнес <сас> маркетинг <M2> right. курсының жасаушылары ретінде бізге оны жамандау не выгодно ойлаңзшы бізде қыз бар сіз жігітсіз мына қыздың несі бірақ біз айтып жатқынымызбос бір машина бар деп ойлаңыз машинаны сатуымыз керек бірақ ә, мұсылманшылықта білесіздер бүгін ақыры мұсылманшылықтан басталды әңгіме мұсылманшылықта ыыы ненің өзірін дейді ғой жаңағы минусын айту міндетті міндетті парыз сондықтан сіз біздің курсқа ойбай құрдан қар келд демейміз минусымен бірге біліп келгеніңіз жөн құдай қаласа келесі жолы бизнестегі мифтер сізде қандай миф болды қандай мифті не қылдық сол тақырыпты та талдасақ ә, төменде сілтемеде ә, біздің бизнес ә, ашудың төрт этапы деген рисксіз ә, қалай тақырыбы рисксіз бизнес ашу аз рискпен иә аз рискпен ә, риск бизнес ашудың төрт этабы деген керемет мастер класс бар тегін осы жерге тіркелсеңіздер болады бүгін құлан мырза сізге рахмет көргенімізге қуаныштымы шашыңызды өлтіріп жүріпсіз құдай қаласа келесіне өсіп қалатын шығар мәке рахмет ескен мырза сізге де рахмет сізге рахмет бүгін осымен қырық төрт қырық төрт па не емое супер қырық төртінші шығарылым